Бисмиллахиррахманиррахим. Біріншіден Аллаға мақтаулар болсын. Және оның сүйікті елшісі Мұхаммедке Алланың игілігі мен сәлемі болғай. Екіншіден Алла разы болсын. Осындай шараларды ұйымдастырып жатсыздар. Алла істеріңізге береке берсін. Жалпы бұл мәселеге келетін болсақ, шын мәнінде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадистерінде мұсылманның бір-біріне қылыш көтеруін тыйым салған. Мысалы, егер де екі мұсылман кезігі бір-біріне қылыш көтеретін болса, екеуі тозақта деп айтқан. Енді хадисінің жалғасы бар, бірақ маңыздысы олай болса, қалайша мұсылмандар бір-біріне қылыш көтеріп жатыр. Пайғамбарымыз тыйған болса да, мұсылмандар бір-біріне бауыр деп жатса да. Бұл қалай болғаны? Осының бәріне жол ашып отырған бір дүние бар. Бұл такфиризм ұғымы. Такфиризм дегеніміз бұл біреуді күпірлікте айыптау, біреуді діннен шығару, біреуді кәпір деп есептеу. Міне осы практика арқылы бір мұсылман екінші мұсылманды діннен шығарады. Міне діннен шығарғаннан кейін сол күпірлікте айыпталған адам оның ар намысы, мүлкі және өмірі адал болып қалады оның ұғымында. Сол үшін ол такфиризм былайша айтқанда қылмысты ақтап тұр. Олар үшін ақтап береді. Жасап жатқаны күнә емес, харам нәрсе емес, керісінше бір Алланың жолында жасап жатырған бір амал ретінде, сауапты амал ретінде көрсетіледі. Сол үшін ғалымдарымыз негізінде бұл такфиризмді қауіпті есік деп айтқан. Өте қауіпті есік, көп адамдар соның алдына келіп, тоқтай алмай, сүрініп қалған есік деп айтады. Және ғалымдарымыз жалпы Құран қағидаларынан, пайғамбарымыздың хадистерінен осы такфиризм практикасымен құқылы тек қана мемлекет басшысы тағайындаған шариғат қазысы ғана құқылы деп айтады. Кез келген адам, демек, қанша жерден ғалым болсын, белгілі бір жамағаттың бір ұстазы болсын, басшысы болсын, еш қайсысы олар кез келген адам діннен шығара алмайды. Неге? Өйткені ол жерде кәдімгідей бір тергеу жүргізілу керек. Шын мәнінде ол сондай сөзді айтты ма, айтпады ма? Осының бәріне зер салып, терең бәрін қазбалап, екі жақты тыңдап дегендей, сосын барып, сол белгілі адамның діннен шыққан шықпағандығына үкім береді шариғат қазысы. Және келесі бір мәселе, бұл жерде шариғаттан тағы бір алынған қағида бар. Кез келген бір амал күпірлік болуы мүмкін. Бірақ оны атқарушы кез келген жағдайда кәпір бола бермейді деген қағида бар. Не себепті? Оның сол істі немесе амалды, сөзді жасауындағы бір себеп анықталу керек. Алла Тағаланың өзі, мысалға, ертең қияметте мынаны не үшін сұрадым деп сұрайды, не үшін жасадым деп сұрайды. Пайғамбарымыздың өзі де өз заманында қандай да бір сахаба бір қателік жасайтын болса, оның себебін анықтайтын болған, не үшін сен солай жасадың деп. Өйткені адам сондай бір теріс әрекетті білімсіздікпен жасауы мүмкін. Білмей қалып жасауы мүмкін. Екінші бір мәселе, ол адам оны мәжбүрліктен жасауы мүмкін. Үшіншісі, ол адам байқамай жасауы мүмкін да ол қателікті. Одан кейін оған мүмкін дінді біреу қате түсіндіріп, бұрмалап көрсетуі мүмкін. Сол үшін ол нәрсені жаңағы айтылған әрекетті жасап қоюы мүмкін. Бұның барлығы негізінде араб тілінде мәуани от такфир деп айтылады. Яғни такфирдің кедергілері. Кез келген осы ислам шариғат қазысы осы себептерді қарайды бірінші. Осы кедергілер жоқ па екен? Осы жасаған әрекетінде осының біреуі болмасын болды ма? Бітті. Олар такфирден аулақ жүретін болған. Осы қауіптілігі үшін де ғалымдар айтады, егерде адамда, мұсылман адамда бір ғана белгі болатын болса, мұсылмандығының белгісі болса, біз оны діннен шығармаймыз деген.
Неге? Өйткен ол адамның өмірімен, арнамысымен байланысты дүние. Ал сол такфирдің астарында қаншама дүние жатыр. Қаншама зардабы жатыр. Мысалға, біреуді кәпір дейтін болсақ, ол адаммен мұсылманша қарым-қатынас жасауға болмайды деген сөз жатыр астарында. Ол оған ассаламу алейкум деп та сәлем беруге болмайды деген сөз. Оның ертең әкесі дүниеден өтетін болса, оған мирас берілмейді деген сөз. Ертең ол дүниеден өтетін болса, оған жаназа намазы оқылмайды деген сөз. Зиратқа, мұсылмандардың зиратына жерленбейді деген сөз. Міне, бір такфирдің астарында қаншама оның зардабы жатыр да. Сол үшін ғалымдарымыз бұл неден тыйған. Ал өкінішке орай қазіргі уақытта сол такфир практикасы кез келген адамның қолына тиіп қалған. Баратта бір әрекет көретін болса, бұл көпірлік, сен соны жасадың, сен кәпірсің дейтін дегенге барған. Сол үшін жастар жалпы осындай дүниеден барынша аулақ болу керек.